Ресей ВТБ банкының Қазақстандағы еншілес бөлімше үшін осы жылдың 8 айы сәтті әрі табысты болды. Қаржы еселеніп, салым көбейген. Банктің бәсекелестер арасында бедел артқан. Былтыр розница кезі тәуелсіз зерттеу агенттігінің рейтингі бойынша сапалық қызмет көрсетуден банк 23 қаржы институтының ішінде ең үздік деп танылды. Осы жылдың соңғы 8 айында БТБ банкінің корпоративтік несие портфелі 25%-ға өсіп, 45,75 миллиард теңгені құрады. Ал бөлшек несие қоры 2 есеге көбейіп, 21,14 миллиард теңгеге жетті. Бұл туралы Алматыда арнайы басқосу өткізген банк басшылары мәлімдеді. Бүгін Қазақстан, Ресей, Армения, Украина банктері тікелей байланысқа шығып, бір жыл ішінде атқарылған шаруаларды қорытындылады. Болашаққа арналған жоспарлар туралы журналистермен бөлісті. Есть определенные планы по проникновению. Бізде шағын және орта бизнес, жеке несие және корпоративті клиенттеріміздің нарығына ену үшін арнайы жоспарларымыз бар. Айта кету керек, бізді барлық сегменттер қызықтырады. Бұл бағытта озық үлгідегі технологиялар мен жинақталған тәжірибені пайдаланамыз. Қала бойынша өткен жылдан үздік деп танылған банк халық игілігі үшін 12500 төлем карталарын шығарып, банк Visa халықаралық төлем жүйесінің қатысушы ретінде негізгі мәртебесін алды. Мұнан бөлек Азия, Европа, Американың 20-дан астам халықаралық банктермен байланыс орнатты. Вернули филиальную сеть, сейчас она представлена в 17. Қазақстан бойынша банктің 24 бөлімшесі жұмыс істейді. Ел экономикасын өркендету үшін мемлекеттік бағдарламаларға белсенді араласып келеміз. Сол бағытта қыркүйек айының басында ірі және орта бизнес компанияларына 516 несие бердік. Аз уақытта алдыңғы қатарлы банк санатынан көрінген қаржы құрылымы қазір өз серіктестерінің сеніміне ие. Сондықтан жуырда тың бастамаларды қолға алмақ. Жылдам шешімдерді қабылдау үшін жыл соңына дейін скорингті іске қоспақ. Бұдан бөлек чиптік және сияқы төлем карталарын шығаруды жоспарлап отыр. Айгүл Ермахан, Талғат Бекпенбетов, Ұлттық арна.